Аптанын кай күнү дүйнөгө келгенсиз. Адамда туа бетти болатын тума мінез және жүрек келе қалыптасатын жоқпа мінез болады. Аптанын кай күнү туғанына байланысты баланың мінезде әр түрлі қалыптасады. Дүйсенбі, халық аузында дүйсенбі ауыр күн деген тіркес бар. Бұл сөз 1-2 күн демалғаннан кейін жұмысқа бірден кірісіп кетуді қиынсынатын адамдардың шығарғаны болуы керек. Алайда жаңа туған бала үшін бұл тіркес сәйкес емес. Дүйсенбі күні дүниеге келген сәби өте мейірімді, сүйкімді болады. Өзгелерге адал, жақсы дос бола біледі. Олардың ерекше қасиеті көңіл күйі өте құбылмалы. Бұл күні туғандар өзін ешкіммен салыстырмайды, жоғары бағалайды. Үй шаруасына бейім, асты жақсы әзірлейді. Сейсенбі. Бұл күні дүние есігін ашқан адамдар батыл, үнемі қозғалыста болғанды жақсы көреді. Күш-қуаты тасып тұрады. Басқару қызметтерімен айналысады. Басқаларды басқара алатын қасиеті бар. Өзгелер де оның соңынан еруге қарсы болмайды. Сейсенбі күні туған адам әлемді шарлап, саяхаттағанды және тарих тұнған кітаптарды оқығанды жақсы көреді. Сәрсенбі. Сәрсенбі күні көңілді, өмірге құштар сәбилер дүниеге келеді. Барлық ортада алдыңғы қатардан бой көрсетеді. Үнемі әзіл қалжыңның ортасында жүруді қалайды. Сауда қызметтері айналасынан да алыс болмайды. Сезімтал. Өзгелердің жанын өзіндей түсінеді. Кез келген кедергіні күліп қарсы алып, күліп шығарып салады. Бейсенбі. Бұл күні тұрақты. Үйдегі берекені сүйетін балалар өмірге келеді. Олардан өте жақсы отағасы не отанасы өсіп шығады. Жаңашылдықты жақсы қабылдап, барлығына жеңіл қарайды. Бұл адам тұйықталып, үнсіз жүргенін сирек көресіз. Керісінше, айналасын думанға орап, күлкіге көміп жүреді. Жұма, табиғатынан өнер мен сұлулыққа құштар жандар. Үнемі көңілді жүреді. Көңіл көтеруді ұнатады. Сыртқы келбетіне көп көңіл бөліп, махаббатты бірінші орынға қояды. Мәдениет. Телевизия өнер саласына қызмет етеді. Сенбі. Сенбі күні өмір есігін ашқандар барлық жағдайға салмақпен қарайды. Олар не ұстаз, не ғалым болады. Жұмысы егжей-тегжейлі, ынта-шынтасымен істейді. Сондықтан үнемі көздеген мақсатының шыңына жетеді. Бұл еңбекқор адамдар бүгін істей алмаған ісін ертең міндетті түрде үйреніп алады. Сабыр мен еңбек олардың басты ұраны. Жексенбі. Жексенбі күні туғандар үнемі қуанышты, көңілді жүргенді ұнатады. Өз сұлулығымен әлемді нұрға бөлейді. Жексенбі күні дүниеге келгендер бақытты болады деп есептеледі. Тұрмысы өмірі сәтті, достары көп болады. Оптимистігі арқасында өмірдің бұралаң жолында өз орнын тура табады. Барлығына шығармашылық жолмен барады. Идеялары мен фантазиялары жетіп артылады. Ал сіз қай күні дүниеге келдіңіз?